Саламатсыздар, махрамет студенттер. Төртінші дәріс тақырыбы материалдық нүктенің күрделі қозғалысы. Дәріс жоспары материалдық нүктенің күрделі қозғалысы, жылдамдықтарды қосу туралы теорема, үдеулерді қосу туралы теорема. Кейде берілген М нүктесінің қозғалысын бір мезгілде екі координаттар жүйесіне қатысты қарастыру керек. Олай болса, сол нүктенің бір уақыт мезетіндегі екі қозғалысқа қатысқан кездегі оның жылдамдығы мен үдеуінің қалай өзгеретіндігін қарастырайық. Ол үшін M нүктесінің қозғалысын екі санақ жүйесіне қатысты қарастырамыз. Біріншісі жылжымайтын санақ жүйесі, оны K деп белгілейміз. Екіншісі жылжымалы санақ жүйесі, оны K штрих деп белгілейміз. K штрих жүйесі K жүйесіне қарағанда еркін қозғалады деп есептейміз. K-штрих жүйесі V0 жылдамдықпен ілгерілемелі және бұрыштық жылдамдықпен айналмалы қозғалады деп есептейміз. M нүктесінің қозғалысын K жүйесіне қатысты R радиус векторымен, K-штрих жүйесіне қатысты R-штрих радиус векторымен анықтаймыз. Сонда OM O-штрих үш бұрышынан надай R тең R-штрих плюс R0 векторларының қосындысы табуға болады. K санақ жүйесінің бірлік векторлары EGK деп белгілейміз. K санақ жүйесі қозғалмайтын болғандықтан бірлік векторлары шамасы жағынан да бағыты жағынан да тұрақты. Ал K штрих санақ жүйесі қозғалатын болғандықтан оның бірлік векторлары K штрих, E штрих, G штрих, K штрих уақыт өзгеруіне байланысты бағытын өзгертіп отырады да, шамасы жағынан тұрақты болады. M нүктесінің жылдамдығын анықтау үшін жылдамдықтың анықтамасы бойынша бірінші өрнектен уақыт бойынша туындаламыз. Мұндағы R деп отырғанымыз M нүктесінің K санақ жүйесіне қатысты радиус векторы, яғни EGK тұрақты болғандықтан R-дан уақыт бойынша алынған туынды төртінші өрнекпен анықталады, яғни жылдамдығы Vm. Ал R0 векторы, үлкен R0 векторы бесінші өрнекпен өрнектелетін болғандықтан бұның туындысы V0 тең V0 векторына, яғни алтыншы теңдеумен өрнектеледі. Яғни мұнда да EGK векторлар тұрақты болып табылады. Ал R-штрих векторы жетінші өрнекпен анықталады. Және мұндағы EGK векторлары, E-штрих, G-штрих, K-штрих векторлары уақыттан тәуелді функция болғандықтан R-штрих радиус векторының уақыт бойынша туындысы мынадай болады. Яғни E векторларының да және X, Y, X-штрих, Z-штрих векторларынан да туынды алынады. Яғни көбейтіндінің туындысы түрінде жазылып тұр. Әрі қарай осы өрнекке бізге белгілі Пуассон теңдеуін қолдана отырып, төмендегідей өрнекке түрлендіруге болады. 8-ші формула түріндегі. Мұндағы V-штрих векторы салыстырым K штрих санақ жүйесіне қатысты нүктенің салыстырмалы жылдамдығын береді. Сонымен 4, 6 және 8 өрнектерді 2 өрнекке қойып, M нүктесінің K санақ жүйесіне қатысты жылдамдығын былайша анықтаймыз. Мұнда 10-ші теңдеу нүкте қозғалысының жылдамдықтарын қосу теоремасы деп аталады. Мұндағы V0 векторымен омега R штрих векторларының векторлық көбейтіндісінің қосындысын ауыспалы вектор деп атауға болады. Яғни ауыспалы нүктенің ауыспалы жылдамдығы. Сонда 10-ші өрнекті қайтадан жазатын болсақ, ол бізге 12-ші өрнек түрінде жазуымызға болады. Яғни нүктенің жылжымайтын санақ жүйесіне қатысты қозғалысын абсолютті қозғалыс деп атаймыз. Сәйкесінше жылдамдығы да абсолюттік жылдамдық болады. Бұл ол V векторы.
нүктенің жылжымалы санақ жүйесіне қатысты қозғалысы салыстырмалы қозғалыс деп аталады. Оның жылдамдығы салыстырмалы жылдамдық деп аталады, яғни v штрих векторы. Және ауыспалы жылдамдық қозғалыста k штрих санақ жүйесінің бір нүктесіндегі бір нүктесін алатын болсақ, осы нүктенің v қозғалмайтын санақ жүйесіне қатысты жылдамдығын ауыспалы жылдамдық деп атаймыз. Яғни, олай болса, 12-ші өрнекті былайша тұжырымдауға болады. Қозғалыстағы нүктенің абсолют жылдамдығы, оның салыстырмалы жылдамдығы мен ауыспалы жылдамдығының геометриялық қосындысына тең. Бұл жылдамдықтарды қосу теоремасы деп аталады. Енді әрғарай осы нүктенің абсолюттік үдеуін анықтаймыз. Жаңағы жүріп өткен жылдамдықтарды табу әдісі бойынша дәл солай жылдамдық векторларын уақыт бойынша туынды ала отырып үдеу векторларын анықтаймыз. Ол үшін 10-ші теңдеудегі жылдамдық векторынан уақыт бойынша туынды аламыз. 13-ші өрнекпен берілген. Так, 4-ші өрнек бойынша мұндағы dv/dt векторлары m нүктесінің абсолюттік үдеуін береді, яғни 14-ші өрнекпен берілген. Әрі қарай 9-ші өрнекті пайдаланып салыстырмалы үдеу векторын табатын болсақ, ол бізде мына төмендегі формада жазылып тұр, яғни i'g'k' векторларда уақыттан тәуелді функциялы болғандықтан бұл векторлар бойынша да туынды аламыз. Осы өрнектің соңғы жақшасының ішіндегі қосындыға Пуассон теңдеуін пайдаланып, өрнекті қайта мына түрде жазып шығуымызға болады. Мұндағы омега штрих векторы, яғни салыстырмалы үдеуді береді. 13-ші өрнектің соңғы мүшесін былайша түрлендіруге болады, яғни векторлық көбейтінділерінен айнымалы жылдамдықпен, айналмалы жылдамдықпен r' радиус векторының векторлық көбейтіндісінің туындысын мына формада алуымызға болады. Бұған 8-ші өрнекті пайдаланып, төмендегідей формада жазамыз. Көріп отырғанымыздай, 16-ші теңдеу 3 құраушыдан тұрады. Яғни үдеу векторы. Осы табылған 14, 15, 16 өрнектерді пайдаланып, және де v 0 векторы мынада екендігін ескере отырып, 13-ші өрнектен қозғалыстағы нүктенің абсолют үдеуін төмендегідей анықтаймыз. Яғни 3 құраушыдан тұратын векторды көріп отырмыз. Мұндағы омега штрих салыстырмалы үдеу, ауыспалы үдеу. Бұдан m нүктесінің ауыспалы үдеу 3 үдеуден тұратындығын көреміз. Яғни w 0 жылжымалы санақ жүйесінің ілгерілемелі қозғалысының салдарынан болатын үдеу. Омега нүкте, яғни айналмалы қозғалыс жылдамдығының туындысымен r' векторының векторлық көбейтіндісі жылжымалы санақ жүйесінің бір қалыпсыз айналмалы қозғалысының салдарынан болатын, және де центрге тартқыш үдеудің салдарынан болатын үдеу. Осындағы ал W Кориолис үдеуі қосымша үдеу немесе Кориолис үдеуі деп аталады. Бұл үдеудің пайда болуы қарастырып отырған M нүктесінің бір уақыт мезетінде екі қозғалысқа бірдей қатысатындығының салдарынан болады. Бұл қосымша үдеу мынадай үш жағдайда 0-ге тең болады. Яғни айналмалы қозғалыс болмаған кезде
басқаша айтқанда жылжымалы сана жүйесі тек ілгерілемелі қозғалса. Екіншісі, M нүктесі жылжымалы санақ жүйесінде тыныштықта тұрса, және қаштырықсы санақ жүйесі қозғалмаған жағдайда. Және M нүктесінің жылжымалы санақ жүйесіне қатысты жылдамдығының бағыты жылжымалы санақ жүйесінің бұрыштық жылдамдығымен бағыттас болған жағдайларда Кориолис үдеуі 0-ге тең болады. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет.